еліміздің төтенше жағдайлар министрі шыңғыс әрінов өңірге жұмыс сапармен келді сапар аясында қызылорда су турабында болып су тасқынының алдын алуға бағытталған шаралармен танысты дәл қазір Дариядаға су деңгейі төмен Бұлтыр осы кезеңде облыс аумағына 551 текше метр су түскен ал қазір секундына 180 текше метр су келуде қазіргі таңда қолда бар тіршілік нәрін тиімді пайдалану үшін қараөзек су қоймасын салу жобасы пысықталуда бүгінде сырдария мен арал ауданы арасында толықтай мұз тасқан ақпан айының соңына таман сырдарияда сең жүре бастайды деп болжануда мамандардың сөзінше әзірге су тасқынынан қауіп жоқ десе де алда жалда сырдария сес көрсетсе 364 арнайы техника және мыңнан аса адам күші бар 116 жауапты мекеме шұғыл шараларға әзір тұр сондай ақ 59 жинақтау 69 қабылдау пункты дайындалған дария бойында күні түні кезекшілік үйіндастырылған. облыс әкімі бұл жұмыстардың барлыға демеушілердің есебінен іске асқанын айтады жалпы аймақта 29 қауіпті учаске белгіленген қорғаныс бөгеттерін нығайту үшін арнайы жоба әзірленген оған шамамен 4 миллиард теңгеге жоқ қаржыға жетті.